Ассалаумағалейкум, достар! Міне, бүгін «Аягөз, қайда барасың» әнін талдайтын боламыз. Міне, алдарыңызда домбыра үйренуге арналған кітапша осындай. Міне, осы кітапшаның ішіндегі ән жазылған, дайын схемасы домбырада тартуға. Міне, талдаймыз. Бірінші ноль мен ноль. Нольді баспаймыз, үстінен де, астынан да, қағыс төменге. Міне, мына тау сияқты белгі төменге. Міне, үстінде ноль баспаймыз, астында да ноль баспаймыз, қағыс төменге. Келесі ноль мен екі. Ноль басылмайды үстінде, астынан екінші пернені басамыз, қағыс жоғарыға. Міне, әрі қарай да дәл солай табамыз. Ноль мен үш, үшінші пернені басамыз, қағыс төменге. Келесі ноль мен үш, қағыс жоғарыға, ноль мен үш, қағыс төменге. Келесі жоғарыға, сосын төменге. Міне, барлығы ыңғайлы жазылған, қалай тарту керек барлығы. Ноль мен ноль, ноль мен екі, ноль мен үш. Міне, тек сандарды санап табасыздар. Үйренуге өте ыңғайлы. Осындай әдіспен үйреніп алыңыздар. Ал, сәттілік!